Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бүгінгі әңгіме хабары. Біздің бүгінгі әңгімеміздің тақырыбы жалпы ауыл аймақтардағы, ауыл азаматтарының бүгінгі таңдағы кәсіпкерлікпен айналысып жатқан істері жөнінде болмақ. Біз осыған орай студиямызға арнайы қонақ шақырып отырмыз. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгінгі студия қонағы Ордабасы ауданы Қарақұм ауылының тұрғыны, жас кәсіпкер Самат Сұлтан мырза. Құрметті Самат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Иә, мінекей енді өзіңізді осы Ордабасы ауданы көптен бері жұмыс істеп жүргеннен кейін осы мына заманның салтына қарай десек те болатын шығар, заман ағымына қарай өзіңіз жас азамат болсаңыз да, мына енді мемлекетіміз беріп отырған үлкен мүмкіндіктің арқасында кішкене кәсіп ашып бүгінде ауыл елге үлгі болып жатқан жағдайыңыз бар. Біздің де студияға шақырғандағы мақсатымыз осы, өзіңіздің осы жасап отырған кәсібіңізді ел жұртқа, ағайын туыс көрші қолаңға, ауылдастарға үлгі ретінде насихаттап айту болатын біздің мақсатымыз. Енді әңгімемізді көп сөз болсам бастасақ, жалпы осы кәсіпке қайдан келдің, қалай келдің, қазіргі таңда атқарып жатқан жұмыстарың жөнінде өз өзіңіз баяндап берсең. Мен жалпы диқаншылыққа, ауыл шаруашылығына осыдан бір 10 шақты жыл бұрын келдім. Алдында неше түрлі кәсіптер істедік, әйтеуір қолдан келгенше. Сөйтіп осы диқаншылыққа бет бұрдым осыдан 10 шақты жыл бұрын. Содан бері мақтада ектік, дарбызда ектік, қауында ектік, қызанақ егіп жатыр. Қазір қиярға, қызанаққа егіп, сол әйтеуір табысымызды тауып, бір отбасымызды асырап жатырмыз. Енді олардың бәрін бейне таз емес, бірақ соңғы уақыттарда өзің мына үйіргелі жерлерді пайдалану арқасында жұмыс істеп жатырсың ғой. Осыны айта кетші, үйдің іргесінде қанша соттық жер бар, ол ой қайдан келді, қандай көмек болды бәлкім? Дұрыстап айтсаң. Жалпы қазір өздеріңіз де білесіздер, мына егістік алқапқа, мына гектарлы бекетінге шығын көп кетіп жатыр да, қарап тұрсаңыз. Соны бір көретін пайдаңыздың да бір шамасы белгілі болып қалады жылда еге бергеннен кейін. Содан бір ой келеді маған, бір азғантай сол жағы егістік алқапқа, поляға бір 10 соттық жерден бір ерте қияр, помидор, жаңағы қызанақ өсіріп, ерте сатып, қымбат тобаға сатып пайдасын көрдім. Сөйтіп бір ой келе бастайды, неге мен осындай бір үйгерлік жерге ек бөрмеймін ертерек пісіріп, ауылдың арасы ақ болғаннан кейін. Сөйтіп осындай ертерек егіп сатып, бір алқаптан 2 рет өнім алып жатқан жайым бар. Содан жаман емес, шүкір, әйтеуір бұйырған алып жатырмыз. Өзің таратып айтып кетсең, қазір Қарақұмда қай жерде тұрасың, қай ауылда тұрасың, ол ауылда қанша тұрғын тұрады жобасы? Ордабасы ауданы Қарақұм ауылынан боламын. 600-дей ма, 800-дей ма не бар, үй бар бізде. Ағын су мәселесі қалай? Ағын су мәселесі шынында да соңғы жылдары қиын болып отыр. Ағын су дихандарға шынында да су жеткізе алмай жатыр. Арыс Түркістан каналынан. Бірақ сумен қалып кетіп жатқандар көп қой, дихандар бізде. Ол енді су үлкен мәселе, үлкен проблема енді. Дегенмен енді әрбір үйдің ауласында қазір су құбырлары келіп тұрған шығар, барлық ауылдарға су қамтамасыз. Осында пайдалануға болады ғой. Болады. Өзіңнің жаңағы үйіргелік жерге еккен дақылдарыңа ағын су пайдаланды ма, жоқ әлде үйге келіп тұрған су құбыр арқылы келген суларды жиып содан пайдаланды ма? Біздің үйге мынандай арықпен келетін ағын судың несі жоқ, арығы жоқ, су келмейді былайша айтқанда. Мен кәдімгі кран бар ғой, мына колонка дейді, содан суғарып кәдімгідей өнімін көрсетіп жүрмін мысалға алып жатқанымызда. Негізі болмайды деп жатады, хлор қосылған анау мынау деп, бірақ шүкір аллаға жақсы өнім беріп жатыр. Тамшылатып суару әдісін қолданамын. Ал енді өзіңнің үйіргелік жерің аумағы қанша? Қазір өзімнің қарашағам тұрып жатқан жерім 7 соттықтай жер. Сол жерге кішігірім жаңағы жылыжай салып, сол жерге өнім алып жатырмық осы кәдімгі колонканың суымен. Бір жылда 2 өнім алып жатырмын. Ал былтыр аудан әкімі Нұрбол Тұрашбеков мырза үйіргелік жер берді осы кәсібімді дамытуға, үй салуға, ауылдың сыртынан үй салатын жерден. Сол жерден 24 сотық жер алып, биыл жан жағын қоршап, көршіден свет тартып, құдық қазып, су шығарып, сол жерге 20 сотық қияр егіп, тамшылату әдісімен. Қазіргі таңда өнім жинап отырмын. Бұл жөнінде мен осы жақында жаңадан сайланған, осы Ордабасы ауданы жақында сайланған жас әкім Бағлан Батыршаұлы осы аудан жастарымен кездесті ғой. Сол кезде кездесудің алдында қолөнер бұйымдардың көрмесі, ауыл шаруашылық өнімдерінің көрмесі болды. Сен сол жерге өзіңнің бақшаңда егілген помидор мен қияр алып келдің. Жап жақсы өнімдер, аудан әкімінің назары түсті соған.
Ошондо энди айтып өтчү, жагы кайбакта ектин өнүмдөрдү канча күндө жыйналды жана муну канчадан өткүздүң? Кайда өткүздүң солордун? Жалпы мына көшөттө мына биз убакыт тутуубуз керек болот да, өткөндө мына күзгө дейин эки бир алкаптан эки өнүм алуу үчүн биз эрте кыймылдайбыз. Эсик алдагы жылыжай ма, сол жерге акпан айынан баштап тухумун эктим. Мындай адыстар болот, өз арнайы сонун адыстарга эгип, бир айдан аса убакыт өсүрүп өндүрүп алдым сол жерден көшөт кылып. Сөйтүп сәуір айынын, амма наурыз айынын аягына карай жана эксик алкабыма келип кондурдум үйүр керек жерге. Түбөсүнө жана сымын кадап, дуга дейт, термос деп айтат бирөөлөр, сондай адысты колдонуп ыстык сууктан сактоо үчүн сөйтүп өсүрдүк. Энди баасы ар түрлүү болду. Алдында 300 теңгеден баштап элинди биринчиси, кийинен 200 түштү, сүйтүп сүйтүп азыр 100 теңгенин 100 менен 150 теңгенин төңөрөгүндө азыр сатылып жатыр. Сондай баада өткөзүп жатам. Өткөзөтүн жерлерде иши кыйналып ондой бир болгон жок па? Сончалыкта бир эмне жок. Мына биздин көрүш ауылда Төрткүл деген биздин базар бар, кишиген базарыбыз бар, сол жердеги бир магазиндер, дүкөндөр, сол жердеги жалпы сатарлар, базардагы апайлар бар, адамдар бар, саудагерлер, солор алат, өзүбүз де бир калкка сатабыз. Сөйтүп тез өткөзүп кетип жүрөм. Ия. Ал энди биринчи өнүм түгөл жыйналып бетти го азыр шамасы. Энди алкаптарда барбы кичине? Жалпы бетти. Бүгүн эртең бир эки терип алатын бар, одан кийин бузуп, азыр кайтадан бир 5000 көшөт эчип койдум. Ол дайын тур өсүп, экинчи өнүм да, экинчи айналым. Сону бирсе ала бирсе бир 2-3 күндө кайтадан жерди айдап, кайтадан өңдөп, кайтып эгип тастайбыз. 20 соттук жер го? 20 соттук жер. Ал жерде немен, жерди немен жырдасыңар? Трактор? Трактор менен, трактор менен. Ауылдагы трактор менен жана бирөөсү айтып, жана пулун берип дегендей, кайтадан өңдөп. Ал энди 20 соттук болсо да өнүм жыйнап энди 2 күн сайын жыйналды ма? Күндө жыйналып турду өнүм. Күнара, күнара. 2 күндө бир го энди. А буга энди өздөрүн жыйнадыбы же алды жумушсуз жалдап дегендей? Жок, жумушчулар алабыз, биз өзүбүз үлгөрө албайбыз. Кийде 6 адам, кийде 8, кийде бир 10 чакты адам алам ауылдын айылында. Мен маселе болсун да коем. Ал адамдарга аксын бересиңдер. Аксын беребиз. Ия. Бизде азыр күндүк 4000 теңге болуп атыр. Кийде тек жарты күндүн гана алатын кездерим болот. Ар адамга 2000 теңгеден, кийде толук төлөйтүн күндөрүм болот, 4000 теңгеден болот. Ар адамга беретин эмгек акысы. Кеминде 5 адам жумуш істей ма? Кеми 6 адам го, кеми. Кеми 6 адам. Кеми 6 адамыбызды 4000 теңгеден 24000 болот ма? Күндүгүнө. Олар канча убакыт жумуш иштейт сол жерде? 8 сааттай жумуш иштейт. Канча күн? Сагатын айтып атасызбы? Жок, саат болгондо канча күн, канча убакыт? Менки уже көктөмдөн баштап кара күзгө дейин жумуш болот го менде. Өткөн менде эки ирет эгилет да, токтомой жумуш болот. Ия. Сондо кеминде 3 ай бир маусумда бир биринчи өнүмдүн өзүндө 3 ай жүрөт. 3 ай жумуш иштеп турбу? 3 ай. 3 айда дегениңиз бир адамга чакканда канча айлык табыш таап турат мисалга? 4000 теңгеден ар түрлүү болот. Мисалга бир неңиз 120 миңдин үстүндө, 100 миңдин үстүндө болуп тургой энди. Ауылда туруп анан эмне деген акча мисалга? Мынки маселе болсун да, ошо элдин журту болсун, ошондо насихаттоо керек. 6 адамды, ягъни сен бир маусумдук жумушту камтып атасың. Кыс кезинде гана энди бош болор. Ал энди ошондой кәсип менен айланышып аткан ауылда өзүңдүн замандаштарың, курдаштарың, достарың, көрүшү колоң дегендей бар ма ошону жасап аткандар? Мындай үйү керек жерден эгип табыш таап аткандар бирең сараң гана негизи. Бирок жана бизди көрүп, иштеп аткан тилегибизди көрүп, истекси келип жүргөн жигиттер, азаматтар бар. Муну көрүп кона коймоо керек, ошону ауылга насихаттай берүү керек. Мисалы бүгүнкү өзүңдү ошо студияга чакырып алып әңгіме жасап отырғанымызда әңгімені басты айтып кеткен түпкі мақсаты осы. Үлгі алсын, көрсін дегендей. Мәселен, сен тұратын сол қарақұм ауылының арғы шетін, бергі шетін санағында мен көп болса бір 2 шақырым төңірегінде шығар ауылдың көлемі. Сол шамада ғой. Жердің топырағы да, климаты да бәрі бір ғой мысалға. Сенің үйің орналасқан жерге жаңағы қияр мен помидор өсіп, ауылдың екінші шетіндегі кісінің бау-бақшасын өспей алады деген нәрсе жоқ қой? Ондай нәрсе жоқ. Иә. Мінекей көрдіңіз ба, осыған көзді ашу керек меніңше ауылда тұрып. Ал енді жасырмай айтшы, осы ауылда енді басқа кісілерді айтпай ақ қояйық, өзің сөз көтердің, құрдастарың аулаларды босатқан аулалар бар ма? Бар, бар, көп, өте көп. Иә. Енді сөз көтердің, соларға не айтар едің мысалы? Жалпы босатпаса екен деймін сол жерлер. Жоқ, олардың ауласы босатып, өздері басқа жұмысқа қол тимей жүргендер. Енді сондай да болады, біреулері бір анадай бір ауқымы кішкентай жер болғаннан кейін бір не қандай табыс табамын деген ойда да болатын шығар. Бірақ көзін тапқан адамға әрбір істен бір шаршы метр жерден де
табысталуға болады. Көзі шаршы метр жерде укроп дей ма, содан қойсаңыз, қасында помидор егіп қойсаңыз, огурчигіңіз бір жағы тағы. Сол сияқты көкөністерді. Бұны айланып келгенде көрдіңіз бе? Дүкеннен магазинде ештеңе сатпамас, өзіңізден шығады ғой. Қызығушылық мен жолсан артады. Осыны айта беру керек шығар, көп жерде отырған жерде, жүрген жерде, тұрған жерде, бас қосылған жерде осыны айта беру керек ауылда үлгі тұтып. Мен енді мынау әлеуметтік желіде, Instagram, Facebook, YouTube кішкене каналдарым бар өзімнің. Жеке. Сол жерге салып отырамын тірліктерімді. Өзіміздің еліміздің әр жерінен хабарласып сұрап жатады, білмегендерін сұрап жатады, әйтеуір білгенімізді бөлісіп, халыққа әйтеуір кішігірім болса да бір қалай айтсам болады, мотивация дейді ғой. Иә. Бір кішкене ой атып саналарын. Осындай бір кішігірім жерден жұмыссыз жүрген болсаңыз, егер осындай табыс табуға да болатындығын бір көрсетіп жүрген бір нем бар. Әлеуметтік желіде бөлісіп білгенімді. Бағын енді өзіңе де таныс, осы студияға кірердің алдында сенің қасында бір жігіт болды. Ол жігітпен жай бір мүмкіндік тауып сұрастырған кезде сен өзі орта болса да ол азамат отырар аудан. Отырар ауданның шәуілдірдің жігіт екен. Сенің қасында жүргені сенен көп кеңес алып, сенің жасаған, яғни сіздің жасаған жұмыстарыңызды зерттеп жүрген азамат екен. Айта кетсек осында. Бұл Самат деген кісі, бұл кісімен әлеуметтік желіде, Facebook желісінде таныстық. Сұрап жүрді осыдан 1-2 жыл бұрын. Жаңағы істеп жатқан тірліктерімді салып қоямын ғой жаңағы суретін, видеосын дегендей. Сол посттарымды қарап, жекеме шығып сұрады. Өзінің де бір есік алдында бір 50 сотықтай, 40 сотықтай жер бар екен. Сол жерге бір егін ексем болады екен ғой деген бір ой келе бастайды ол кісіге жаңағы біздің жаңағы істеп жатқан тірлігімізді көріп. Сөйтіп ол кісі өткенде бір келіп кетті, шаруашылықтарымды, тірліктерімді көріп танысып кетті. Кеше де келіп, тағы да ақылдасып кетті. Бүгін қалаға келіп, енді ұрықтарын алып жаңағы қиярдың арнайы көңдерін жаңағы егетін. Сонда бір қалбырша ыдыстарын соны алып, құдай қаласа, бүгін ертең уже бастайды ала берді. Күздік қиярды өсіріп, 20 сотықтай жерді көрмекші. Бұйырса, жақсы болса, келесі жылы үлкейтеді ауқымды. Сізде береке берсін емес, бұл да өзіңді жаңағы әлеуметтік желіге өзің жасап отқан тірліктеріңді, істеріңді салғанның нәтижесі ғой. Соның нәтижесі. Иә, соның нәтижесі. Мінекей көрдіңіз ба? Жаңа өзің айтқанда ауыл ел жерлерді бос жатқан жерлер өте көп. Өзіңді дұрыс айтып кеттің, осы азғантай жерден еңбектенгенде не өнім аламын деп. Сондай нәрсені ойлайды ғой. Бірден батып қалу мақсат емес, кәсіп содан басталады. Ақша не дейді, теңге тиыннан құралады дегендей. Иә. Ауласында шағын жер болса да біріншіден өзі жейді, бала шағасы жейді, содан барып кәсіп бейімденеді ғой құрып жатқаннан гөрі. Ал енді бір екінші мәселе, кейде бір істерде өзіміздің осы салаға байланысты, мысалға дәл сол саланың мамандығына байланысты сауатымыз кейде кемшін түсіп отырады. Мұны айтып отқан себебім енді бау бақша егу үшін оған биологиялық, агрономиялық жұмыстар керек қой. Енді агрономдық білім әрқайсымызда жоқ. Оны интернеттен көреміз, үйренеміз, сұраймыз дегенде ол кемшін түседі. Дегенмен осы көшеттер таңдаған кезде осы орта болса одан жергілікті жер климатына, топырағының құнарына байланысты таңдауға бола ма, жоқ әлде көшет болса болды деп еге саламыз ба әлде? Негізі осы неге келген кезде көп адам қателесіп жатады. Жалпы біздің көшет болса болды еге салады. Көшет болса болды еге салады. Мына біздің базарларда мынау басқа ұлттың өкілдері кеп осы біздің Қазақстандық несі кеп сатып кетеді көшеттерді. Оның ертең қалай болып өсетіні бір жаман жері, ертең өскен кезде, піскен кезде ғана білесіз. Қандай өнім бергенін, қандай болып шыққанын. Ал менің енді бір халыққа айтарым, гибрид дейді ғой, будан дейді. Сондай сорттардан алса екен деймін халық. Мынау қазір мына Шымкентте мынау көп қой, мынау Алаш базарының айналасында ондай дүкендер, агроном дүкендер. Сол жерден сатып алса, сол сапалы тұқым. Ол жер таңдай бермейді оңайлықпен. Ол жақсы өнім береді. Өйткені ол арнайы тұқымдарды сол жақсы күтім жасаса, көп өнім береді. Осы жерде жаңа дегенде кез келген нені еге салмай, сондай арнайы жаңа агромагазиндерде сатылатын сондай тұқымдардан алып көшет өндіріп ексе екен деймін. Сол кезде мол өнім алады, әрі дәмді болады оның несі. Жақсы өседі былайша айтқанда. Сондай ексе екен деймін. Осы зерттеу керек. Өйткені бұны айтып отырған себебіміз енді жүрек шырқауымы көп жерде барамыз ғой. Ол тек қана көшетке байланысты емес, тұқымды да сондай. Кейбір өзіміздің ағайындарымыз кәсіп қылайын, аула бошатпасын деп ниеттері дұрыс енді. Көшет болсын, тұқым болсын, көкөніс болсын, жаңағы ағаштың өнімі болсын, алады да еге салады. Ол ертең қиындықпен өседі, жеміс бермей жүрді кейде. Мына мысалы майлы дақылдар да сондай, арпа, бидай да сондай, тұқым болса болды, алқапқа еге салады. Оның ар жағын зерттемейді,
Ол енді бүгінгі таңда тұқымның сорттары өте көп қой. Онда осының ара жігін ажыратып беретін бір мамандар кеңесіне сүйеніп жатсаңыз жақсы болар еді. Ал енді мынау енді жаңағы әдемі тірліктер болса болсын, оны жасыратын жоқ. Енді біздің облыстың әкімі Өмірзақ Шөкеевтің шаруаларға берген тапсырмасы бар ғой, жаңағы бір алқаптан кем дегенде екі өнім алу керек деген. Бұл енді өзінің қазіргі нәтижесін беріп келе жатыр. Бұл басталғалы да көп емес, екі жылдың көлемі болды. Осы аз ғана уақыттың ішінде көптеген тұрғындардың қазір осы бау-бақшаға деген ықыластары оянып, көп жерде жасалып жатыр. Ал одан бөлек мысалға мына үйірмелі жерлерді тамшылатып суғару әдісі арқылы жұмыс жасап жатқандар да бар. Бұл жөнінде ауылдарында бар ма жаңағы мемлекеттен 550 мыңдай теңге алып тамшылатып суғару әдісі арқылы жұмыс жасап жатқан азаматтар? Ондай азаматтар жоқ бізде әзірге. Мен ақ болып тұрмын. Мен былтыр осы жаңағы кәсіпкерлік палатадан, атамекен кәсіпкерлік палатасынан бастау бизнес бағдарламасы бойынша 555.600 теңге қайтарымсыз грант ұтып алдым мемлекеттен көмек ретінде. Соған жылыжай салып тамшылатып егіп жатырмын. Жалпы ондай алдында оқығандар болды, бірақ басқа саламен оқығанда жаңағы басқа кәсіпті таңдап сондай істеп жатқандар бар енді. Бұлар жалпы тамшылату әдісі бойынша ешкім оқымады менің білуімше. Бұл енді ондайға қазір мүмкіндіктер бар. Қазір аудандарыңызға жаңадан әкім келді. Осы саланың, кәсіпкерлік саланың қырсанын өте жақсы білетін азамат. Енді жалпы мемлекет бағдарламалы көп. Енді өзің көзің ашықтау азаматтардың бірісің. Жолын таппай жүрген азаматтарды ауыл әкімі жолықтырып, ауыл әкімшілік мамандармен сөйлестіріп жататын әрекеттер бола ма өзі? Қарапайым халық кейде біле бермейді. Көптеген жобалар бар ғой, көптеген бағдарламалар бар мәселен. Өткенде өздерімен аудан әкімі кездескенде айтты. Ол қолөнер тек қана бұл бау-бақша өнімі емес. Қолөнер бұйымдарына да мемлекеттен берілетін көмек бар. Түрлі ас мәзірлерін шығаратын, түрлі жаңағы кондитерлік өнімдер шығаратын азаматтарға да мәселен. Сол жерде көрді, көптеген азаматтар ондай бағдарламалардың барын білмейді. Мәселен. Шынында да. Енді таныстырып жатады, енді көп халық білмейді шынында да бұндай бағдарламаның бар екенін. Жалпы енді ауылды жер болғаннан кейін дұрыс жетпей қала ма кейде, әлде мамандары бір дұрыс жеткізе алмай ма, сондайлар болып жатады. Бірақ енді өзім естідім, сөйтіп оқып алдық қой енді, аллаға шүкір. Жалпы осындай бағдарлама мемлекеттерден осындай бір көмек ретінде берілетін, жаңадан кәсіп ашамын деп жүрген азаматтарға, азаматшаларға осындай бір қолдаулар бар екен мемлекеттен. Көбірек насихаттаса деймін. Осы жағы біздің әкімшіліктің мамандары, әрбір ауылдың бір әкімшілік мамандары болады ғой. Бір кішігірім жиналыс ұйымдастырып па, мүмкіндік бар ғой енді ауылды жерде. Сол жерлерге осындай бағдарлама бар, осындай жұмысы жүрсеңіздер кәсіптер ашуларыңыз болады деп бір насихаттаса деймін көбірек. Енді ондай мүмкіндік бар ғой, өткен аудан әкімі кездесуде ол жастарды айтты. Кез келген елдік, қоғамдық, халықтың мүддеге қатысты ой пікірлеріңіз болатын болса айтыңыздар деді. Сондықтан енді сол аудандағы белсенді жастардың бір өзіңсің. Осы мәселен әлеуметтік желіде болсын, басқадай болсын, айтсаңыздар ауыл әкімі арқылы, аудан әкімінде мүмкіншілігі бар. Енді өзіңде жүрген жерде жаңағы айтып жатқандағыдай достарыңыз, жолдастарыңыз насихаттап жүрсең, онда аз көмек болмайды. Енді алдағы уақытта бір жоспарларыңнан бір бөлісе отырсаң, қандай мақсаттарың бар? Енді алла қаласа жоспарлар көп алға қойған. Енді иншалла мынау аудан былтыр аудан әкіміміз Нұрбол Тұрышбеков мырза болды ғой, әпсаттарұлы. Сол кісі жаңа 24 соттық екі үйлік жер беріп есептеп беріп кетті, алуына көмектесіп сол жерге кішігірім жаңа үйімді салып, қалған жерін, бос жатқан жерін барлығына жылыжай салып, тамшылатып егіп сонда сол жылыжай кәсібін дамытсам деген бір мақсатым бар алға қойған. Енді ары қарай дамып жатса, қолымызды ұзарып жатса дегендей мынау егістік алқаптарым бар өзімнің, суармалы жерлерім. Сол жерге де свет тартып мүмкіндігімше әйтеуір ойқада бір сондай бір кәсіптерді дамытсам деген бір мақсаттарым бар. Өте жақсы. Енді мұндай мәселелерге тек қана өзің ғана емес, өзге де жастарды тарта беру керек. Сонда ғана бір ауылдан бір кәсіпкер шыққан ол енді ешқайда жетпейді. Сондықтан сол ауылдарда өзің сияқты кәсіпкер көп болса, елге де онысы отандық өнім көбейеді. Сонда ғана сол өнімдер қысқа қарапайым ғана тәсілмен айтқан кезде
сол ауылдағы ақша да алысқа кетпейді, сол елге қалады, елден де жұмыс табылады. Негізгі саясат мақсатты сондай ғой бір кәсіпкердің. Енді алдағы уақытта сол мақсаттарыңа жетті бер деген ниетпен біз енді хабарымызды айтқанымыз келеді. Бірақ хабардың соңында тағы да осы мүмкіндікті пайдаланып елге жұртқа айта кетер ұсынысың, лебізің, пікірің болса тағы да бір мүмкіндік бар. Енді қазір көп жастарымыз жұмысы жүр ауылды жерде. Сол жігіттерге, жастарға айтарым, істейм деген адамға жалпы екі қолға бір күрек табылады. Ең басы ерінбесе, еңбек етсе барлық нәрсе болады. Соны айтқым келеді. Өте жақсы. Қандай кәсіп болмасын, егіншілік болсын, жабау ақша болмаса да басқа да кәсіптер көп қой түрлері. Соны жақсылап қолға алса, еңбектенсе барлық нәрсе болады. Соны көзін тапса, көзін таппай жүргендер болса, кез келген осы ауыл әкімшілігінде болсын, өздерің сияқты жастардан сұраса, ұтылмайды. Әрине, атамғазы айтқан көп еңбек еткенге бақыт бас ниет деген. Дұрыс, құрметті Самат мырза, бүгін біздің студиямызға келіп, өзінің жоқтан бар жасап жүргендей тірлік жасап жатқанына, сонау Ордабасы ауданының алыс ауыл түкпірінде тұрып, бос жатқан жерлеріңді пайдалана отырып, кәсіпкерлік жұмысын атқарып, елге де өзгеге де өнім сыйлап жатқаныңа біз енді ризамыз. Осы мақсатта өзгелер гүл болсын деген мақсатымыз жарай шақырғанбыз. Алдағы уақытта жұмыстарымызды табыстар тілейміз. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямыздың қонағы Сұлтан Самат атты мырза болатын. Бұл азамат ауылдың қарапайым ғана азаматы. Өзі мемлекеттің беріп отырған мүмкіндігін заман ағымына сай өзінің бос жатқан үйіргелік жерінен биылдың өзінде осы екі үш айдың ішінде 10 тонна өнім алып, ауыл елге ырыс құт береке әкеліп отырған азамат. Алдағы уақытта да осындай азаматтарымыздың ауыл елде қатар көбейе берсін деген ниетпен біз хабарымызды аяқтағымыз келеді. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.